Қарағанды облысында жерді заңсыз иеленіп отыр деген желеумен фермердің жер телімі толығымен мемлекетке қайтарылмақ. Әкімдік мамандары 2000 гектарға жуық учаскенің көп жылдан бері игерілмей келе жатқанын космомониторинг арқылы анықтаған. Ол аздай 1300 гектарға жуық жайылым жер бар қожалықтың атында ресми тіркелген мал жоқ болып шықты. Алайда қожалық өкілі жерді шама-шарқынша пайдаланып келе жатқанын айтып шағымданған. Дәуренбек Бағдәулетұлы жалғастырады. Юрий Шайдулин Сәреп тауылының маңындағы егістік және жайылымдық жерді шамамен 25 жыл бұрын ұзақ мерзімді пайдалану мақсатында 49 жылға жалғалған. Алайда биылғы маусымда бірқатар қиындыққа тап болатын түрі бар. Себебі Абай ауданы әкімдігінің мамандары жерді дұрыс игермеді деп жалғалу туралы келісімді бір жақты бұзған. Земля подорожала. Қазір жер қымбаттаған, гектары шамамен 300 доллар. Заңсыз жер сатусында бармақ басты көз құсты әрекеттер болуы мүмкін бе деп ойлаймын. Қазір жер телімді алып қойды, себебі ол кепілдемеде тұрған жоқ. Сотта жеңіліп қалсам да 470 гектарға бидай егетін боламын. Фермердің иелігінде 1300 гектар жайылым және 650 гектар егістік жер бар. Бірақ әкімдік мамандары осынша жердің ең болмаса 20%-ы да игерілмеген деп отыр. Бұл заңға қайшы. Фермерге бірнеше рет ескерту жасалған, бірақ нәтиже болмапты. Тіпті өткен жылы әкімшілік айып есебінде жер салығын 10 есе көп төлеткен. Айыптың бұл түрі де нәтижесіз қалған. Қазір мемлекеттің қалайда бұл фермерлерден жерді тартып алу керек деген сыңайдан мақсаты жоқ. Керісінше, біз өз фермерлерімізге барынша қолдау көрсетіп, көмектесуге дайынбыз. Бірақ ұланбайтақ жерді алып, онда жұмыс жүргізбей, жерді жамбастап алып жатуға болмайды. Мен 2018 жылдан бері бұл кісіге жерді тиімді пайдалану керек екенін айтып келдім, бірақ ол орындалған жоқ. Ғарыш сапар ұлттық компаниясы арқылы түсірілген суретте жердің қанша бөлігі пайдада болғаны анық көрінеді. Оның үстіне 1300 гектар жайылым жері бола тұра, фермердің атына жазылған мал болмаған дейді шенеуніктер. Ал заңгерлер болса, мұндай мәселені жіті қараған жөн екенін айтады. Космомониторинг не может отличить от заросшей. Космомониторинг Шайдулиннің жерінде тиімсіз пайдалану салдарынан өсіп кеткен ағаштар ма, әлде көп жылдық шөп пе, оны нақты ажырата алмайды. Бізге осындай мәселе бойынша кәсіпкерлер тарапынан шағым келіп тұратыны рас. Мемлекеттік органдардың жерді негізсіз мемлекет меншігіне қайтарып жататын әрекеттері де болып тұрды. Сондықтан мұнда барлық тараптардың нақты дәлелі керек. Атап өткен жөн, Абай ауданында 360-тан астам шаруа қожалық пен серіктестік бар. Оның 170-ке жуығы жерге дәнді дақыл өсірумен айналысады. Тек өткен жылы оның 65-і жерді тиімді пайдаланбаған үшін ескертіп алған. Мамандар жер мемлекетке қайтарылатын болса, кейін ол қарапайым халыққа мал жайылымына берілуі де мүмкін деп отыр. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24.